Сәлем! Каналға тіркелеміз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Осы пәрменді теріп: звездочка, решетка, 06, решетка. Сізде осындай устройствоңызда IMEI шығады. Сіз телефоныңызды жоғалтып алсаңыз, РОВД ға арыз жазып, осыны көрсетіп көрсетсеңіз болады. Олар сіздерге жаңағы жоғалған телефонды тауып беруі тиіс, яғни жоғалған телефондардың арасынан тексеріп, сізге осы телефоныңызды тауып беруге көмектеседі. Каналыма тіркелеміз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Лайфхак ұнаса, сақтап алыңыздар, бөлісіңіздер. Келесіде жақсы ақпараттармен бөлісетін боламын, видеолармен бөлісетін боламын. Сақтап алыңыздар: звездочка, решетка, 06, решетка. И сізге мынау сразу шығып береді, иә. Және де білетін ақпараттарыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер. Іске сәт! Каналға тіркелеміз.